Жапонияның Subaru компаниясы темір тұлпарларының сыртына қауіпсіздік жастықшаларымен жабдықтай бастады. Бұл амал көлік қаққан кезде жаяу жүргіншілердің қаза табуын немесе ауыр жарақат алуын болдырмау тиіс. Осы мақсатта Ханси аралында жаңа үлгіні сынақтан өткізу шаралары жүргізіліп те қойған. Бір қызығы, жаңаша жабдықталған көліктер қабырғаға немесе өзге де жансыз заттарға соғылса, қауіпсіздік жастықшалары іске қосылмайды.